Аллаху, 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 Аллах, Аллаху, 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 Аллах. Ассалому алейкум, қадірменді көрермендер, эфирде Иман Нұры хабары және хабардың жүргізушісі мен Шерхан Мұратбекұлы. Құрметті көрермендер, біз бүгінгі хабарымызда қазақ-мұсылман дүниетанымындағы исламның алатын орны тақырыбында ой қозғайтын боламыз. Ал хабар қонақтары бүгінде Тараз мемлекеттік педагогикалық институты дінтану орталығының жетекшісі Бақтияр Харжобайұлы және де Тараз қалалық Кеңесхан Қажы мешітінің бас имамы Қанат Әділханұлы. Енді алғашқы сұрағымызда осы қазақ-мұсылман дүниетанымындағы исламның алатын рөлі қандай, сол тұрда бассақ. Жалпы бұл сұрақ қазіргі таңда өте өзекті. Неге десеңіздер, бұл ғылыми тұрғыда зерттейтін тың тақырыптың бірі. Қазіргі таңда жастар арасында болсын, жалпы қоғамда болсын, дін мәселесі, я болмаса қоғамда оның ахуалы, я болмаса ол дінді түсіндіру жолдары, оның насихатталу жолдары бар. Әрине бұның барлығында қазақ халқының өзінің ұлттық болмысымен, өзінің жүріп өткен жолымен, тарихымен байланыстыра отырып, жастарға насихаттайтын осындай ғылыми жүйенің ғылыми танымда айтатын өзекті мәселенің бірі. Енді әрине бұл тақырып өте күрделі. Бұл тақырып қазіргі таңда жиі-жиі бақ өкілдері газет журналдарда да айтылып жатыр. Бұл тақырыпты әлі де тереңірек зерттеп, тереңірек айтуы қажет. Неге десеңіздер, қазір жастардың арасында осындай пікірлер бар. Қазақ халқы мұнда ғана мұсылман болды, я болмаса қазақ халқы өзінің тәуелсіздігін алған жылы 91-ден былай қарағанда мұсылман болды деп осындай пікірлер кездесіп жатады. Әрине бұл пікір өте қате. Неге десеңіздер, бұл қателік жастардың өзінің қазақ халқының өзінің жүріп өткен жолын білмейді деген сөз. Мысал айтатын болсақ, енді қазақ халқы білесіздер өнерге жақын халық. Бізде ауыз әдебиеті болды, шешендік сөздер қалыптасты, көркем ауыз әдебиеті болды. Міне осы таралу жолы, осы ең үлкен өзінің септігін тигізген, пайдасын берген, халықтың ішкі рухани иммунитетін қалыптастыруына, халықтың осындай бір ұлттық идеологияның қалыптасына үлкен рөл атқарған осы мына ауыз әдебиеті. Осы ауыз әдебиеті арқылы қазақтың өзінің ішкі рухани иммунитеті қалыптасты. Жақсы, рахмет. Енді бұл тұрғыда Қанат мырзаның да пікірін білсек. Бисмиллахиррахманиррахим. Жалпы шынымен де мынау ислам дінінің қазақ қоғамменен тарихымызбенен байланысы өте тығыз. Неге деген кезде мынау қараханиттер әулетінің тұсында Қарахан баба дейміз, немесе жаңа негізгі аты Сатук Бугурахан, Абдулкарим Сатук Бугурахан. Сол кісінің тұсында өзі ислам дінін өзі қабылдап, ислам дініне тығыз ене бастайды. Ол кісінің баласы Мұса қағанның заманында ислам діні мемлекеттік дін ретінде бекітілген деп тарихта айтылады. Міне сол кезеңнен бастап міне ислам діні кең етек ала бастады біздің қазақ қоғамында. Ал енді мынау 15-ші ғасырда қазақ хандығы құрылған кезде біздің жалпы ата-бабаларымыз әлдеқайда мұсылман болып қойған еді. Міне сол жаңа мұсылмандық негізде бірқатар жаңа сол қазақ хандығының ережелері, өмір сүру жаңағы қағидалары сол ислам дінімен бірге қайнасқаны содан аңғаруға болады екен. Енді жалпы мынау ақын жырауларымызды, ағартушыларымызды, жазушыларымызды алып қарайтын болсақ, расымен де осылардың да жалпы өлең жазбаларында, жыраулардың жырларында расымен де мынау ислам дініне деген кереметтей міне, ислам дінінің қадір қасиетін халыққа жеткізуі өте керемет. Сол үшін де қазақ қоғамында ислам дінінің жаңағыдай кереметтей орын алғанын біз көруімізге болады. Енді ислам дініндегі ең негізгі сенім негіздерінің бірі бұл Алла Тағаланың бірлігін мойындау. Таухид сенімі деп аталады. Міне сол таухид сеніміне байланысты Абай атамыздың айтқан кереметтей сөзі бар. Алланың жалпы мына Алла Тағала жалғыз екендігін жеткізетін сөздері кереметтей. Алла Тағаланың сөзінің Құран Кәрімнің ақиқат екенін жеткізетін сөздері бар. Алланың өзі рас, сөзі рас, рас сөзі еш уақытта жалған болмас дейді. Міне осылайша кезінде қарап отырсақ, мына жақын заманның тұсында өзі ислам дінінің құндылықтарын насихаттауға байланысты біраз Шәкәрім бабамыздың
басқада жаңағы Міржақып Дулатұлының еңбектерін қарайтын болсақ, ол жерде біраз жазбалар айтылады. Мәшһүр Жүсіптің өлеңдерінің ішіндегі Алла Тағаланы танытатын, ислам дінінің негізгі құндылықтарын жеткізетін кереметтей сөздерін біз сол кісінің жазбаларынан көруімізге болады екен. Жақсы, рахмет. Жастардың көбісі интернет арқылы осы діни ақпарат алады. Нәтижесінде енді дәстүрлі діни танымнан алшақтауда. Осы туралы пікірлеріңізді білсек. Енді жалпы енді қазіргі таңда жастардың дін мәселесінде айтатын ойлары, пікірлері әрине былай айтқанда білімі сая деп айтуға болады. Кесілген сұрақтар әрине дін мәселесінен келетін болса, жастардың тарапынан интернеттен емес, әрине мешіттің өкіл имамдары бар. Е болмаса Қазақстан мұсылман діни басқармасы бар, Қазақстан дін істер, Қазақстан Республикасы дін істер министрлігі бар, соларға қарасы діни сайттарымыз бар. Осы олардан алатын ақпараттарының барлығында былай айтқанда дұрыс ақпараттар болады. Енді жастардың қазіргі таңда әрбір жастың қолында білесіздер телефон, планшет болады. Бұл планшет былай айтқанда оңай жол, тез ақпарат алатын құралдың бірі. Сол енді интернет желісінде білесіздер жақсы да бар, жаман да бар. Енді оларда ондай сүзгі жоқ жастарда, қайсы жақсы, қайсы жаман екен әрине. Қазіргі таңда енді саясаттың бір пұшпағы бар, бұл жаңағыдай діни құндылықтарды былай айтқанда бұрмалап айтып жеткізетін қаншама нелер сайттар бар. Я болмаса мынау діни мәтінді бұрмалап ұлттық құндылықтарға бір қарсы келетін қайшы пікірлерге кездесіп жатады. Мына осы мәселесінде жастарға әрине қиындау, оны сараптайтындай. Сол үшін жастар айтатын өсиет, насихат бұл тек қана мынау мешіт имамдарына қойылатын сұрақтар, тек қана солардан жауап алу керек. Интернеттерде қаншама сайттарымыз бар, муфтиятқа қарсы сайт бар, Хибатулла Тарази мешітке сайттарымыз бар, тағы да басқалар да сайттар бар, тек қана солардан ғана ақпарат алу керек. Қанат мырза, өздеріңізде осы мешіттерде деп айтып қалдық, жастар көп келетін осы орда мешіт әрине. Алланың үйіне жастарымыз бүгінде көптеп алуда. Енді осы тұрғыда енді сіздер жастарға қандай жұмыстар жүргізіп жатырсыздар, қандай шаралар атқарып жатырсыздар жастармен дегендей? Біздерде енді мынау Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты мешіттерде енді бірінші кезекте жалпы көпшілік қауым жиналатын уақыт ол жұма намазының уақыты, жұма уағызы бар, сол сияқты айт намаздары деген сияқты. Міне сол жамағат көп келетін уақыттарды пайдалана отырып Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында бір жылға жаңағы 50-ден аса, 50 аптаға арналған уағыз тақырыптары бар. Ол тақырыптар жалпы өзіміздің мына дәстүрлі құндылықтарымызды ескере отырып дайындалған тақырыптар. Және де сол тақырыптардың ішінде бір жағынан мына дәстүрлі өзіміздің діни бағытымыз Ханафи мазхабының ерекшеліктері қамтылады. Міне сол тақырыптарды біз насихаттаудамыз, жеткіземіз халыққа. Бұл бір. Екіншіден мешіттерімізде жалпы мынау сауат ашу курстары жұмыс жасайды. Сол сауат ашу курстарына мынау ой ақыл тоқтатқан жастан бастап ересек үлкен кісілерге дейін келіп бізден сауат ашып келіп атады. Енді бұл кісілердің жалпы біздер ақида сабағы дейміз, сенімге байланысты, фиқ амалға байланысты сабақтар, сол сияқты Құран кәрім әліппе дәрістері өтіледі. Ахлақ көркем мінезді байытатын адам баласының сондай бір сабақтар өтіледі. Мен сол дәрістерде біз негізінде сол жастарымыздың өзіміздің дәстүрлі құндылықтарымызды игерумен қатар дәстүрлі діни бағытымызды біргелікте алып жүруіне біз өзіміздің үлесімізді қосуға тырысамыз. Ал келесі сұрағымыз бақтиярымызды өзіңізге тікелей байланысты болды жалпы. Жоғары және орта оқу орнында осы дінтану пәнінің жүргізілуі және жай-күйі туралы айтып берсеңіз. Дұрыс, өзекті мәселе. Негізі қазір таңда енді мына Тараз мемлекеттік педагогикалық институтының құрамында осына орталық бар, дінтану орталығы. Және де бізде кафедра бар, философия және әлеуметтік саяси пәндер деген кафедрасы бар. Осы кафедраның қарамағында осы дінтану сабағы жүргізіледі. Бұл жерде дінтану пәні бұл жерде міндетті пән ретінде емес, таңдау пәні ретінде жүргізіледі. Мен ойлаймын енді болашақта осы міндетті пән ретінде енгізілсе деген ойым бар. Енді дін істері комитеті тарапынан да бұл Ермекбаев ағамыздың да министр тарапынан ол кісі мәселе айтылды. Осы жақын арада енді болашақта келесі жылдың басында ма осындай дінтану пәні міндетті пән ретінде мамандығын ашу, міндетті пән ретінде енгізу оқу орындарына осы жұмысы
келесі уақытта ары болашақта осы іске асады деп ойлаймын. Қазақ жеріне ислам дінінің келу және таралу жолдары туралы пікірлеріңіз. Жалпы ислам діні өзі негізінде сол бағанағы біз айтқан бабамыз Сатук Бураханның заманында ислам діні ене бастады, келе бастады. Жалпы ислам діні қылышпен, қылыштың ұшыменен келді деген көзқарастарда бар, бірақ ол көзқарасқа біз келіспейміз. Өйткені өзі ислам дінінің өзінің негізіндегі нәрсе, бұл ислам діні мәжбүрлеп біреуге санасына енгізу деген нәрсеге ислам түбегейлі қарсы. Сол үшін де адам баласы өз таңдауымен, қалауыменен бұны қабылдау керек болып есептеледі. Енді сол негізде, ислам діні негізінде мына насихатталғанда сол оқу, білім арқылы, насихат арқылы жалпы ислам діні насихатталды деп біз айталамыз. Енді Алла Тағала Құранда айтады: "Астағфиру билля, ла икроха фид-дин." Дінде зорлық жоқ дейді. Енді пайғамбарымыз алейхиссалату уассаламның өзі де жалпы мына дінді күштеп сіңіруге өзі қарсы болған. Меккеде өмір сүрген кезінде болсын, Мәдина қаласында өмір сүрген кезінде болсын, барынша жұмсақ түрде ислам дінін дұрыс насихаттап жеткізу арқылы исламның таралуына өзінің үлесін қосты Алла елшісі. Мен сол үшін де бұл исламның негізгі принциптеріне жатады. Енді ислам діні сол мынау қарахандықтар дәуірінде мемлекеттік дін болып қалыптасып, бертін келе біздің жалпы ақын жазушыларымыз, жырауларымыздың жырлары менен өлең жолдары менен насихатталып тарқатылды деп айтуға толықтай негіз бар. Енді Бақтияр мырзаның пікірін білсек осы тұрғыда. Енді Қадат бауырым дұрыс айтты, әрине енді Абай бабамыздың барлық шығармалары, қара сөздері, өлеңдері айтатын болсақ, 38-ші қара сөзі болсын, 45-ші қара сөзі болсын, 45-ші қара сөзінде ол кісі үш ұғымды келтіреді: махаббат, ғадалат және сезім деп. Бұл үш ұғым нені білдіреді? Бұл ұғымды мынау пенденің Аллаға деген махаббаты, мына ғадалат деген әділет, сезім, адамда сезім болу керек. Одан кейін мынау махаббат дүние болсын дейді. Махаббат дүние болсын, бұл жерде мына қыз пен баланың арасында махаббат емес, бұл Аллаға деген махаббат, Алланың дидарын көру деген. Енді ислам дінінде білесіздер, ихсан деген ғылым бар. Осы ихсан ғылымы деген, бұл негізі тілдік мағынасында мынау адамның Алланы көріп тұрғандай құлшылық жасау, немесе Алла Тағала адамды осындай көріп тұрғандай құлшылық жасау, бұл үлкен бір мәртебе. Демек, бұл шын пейілмен, шын көңілмен құлшылық жасау, таза ниетімен. Мұны осы ихсан ілімі де осы айтарлықтай қазақ даласына жетті. Мысалы енді білесіздер, мынау Мұхтар Әуезов ағамыздың өзінің пікірі бар осы мәселеде. Ол кісі осыған үлкен ғылыми пікірін айтады. Мына қазақ даласына исламның таралуына үлкен екі себеп бар дейді. Бірінші себеп жаңағыдай мынау мешіт медресе арқылы, үгіт насихат арқылы болса. Екінші себебі бұл жаңағыдай ақын жырауларымыздың өнер арқылы ауыздан ауызға жететіндей, мына адамның жүрегіне қонымды етіп, осы үгіт насихат адам жүрегімен қабылдай алатындай осындай процесі айтқан. Демек, адамның және қазақ халқының осы руханиятты тез қабылдауына ықпал еткен осы екінші жол дейді. Демек, ақын жырауларымыз еңбектерін айтып отыр. Бәрекелді. Енді бұл тамаша түйін болған сияқты біздің хабарымызға да. Өйткені қазақ мұсылман дүниетанымындағы исламның алатын орны тақырыбы өте кең, ауқымды, пікірлер де өте көп, бірақ біздің уақытымыз тығыз. Осымен хабарымызды аяқтайық. Ал Қанат мырза, Бақтияр мырза, хабарымызға қатысқандарыңызға рахмет. Қызметтеріңізге табыс тілейміз тек қана. Қымбатты көрермендер, біздің хабарымыз осымен аяқталды. Аман болыңыздар. Аллаху, Аллаху, Аллаху.